Арқаның ардақты жұрты армысыз. 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі. Студияда мен Жандос Бақытұлы алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарынан датпа. Әбүйір болып ешкім зардап шеккен жоқ. Қарағанды мектептерінің бірінде спортзалдың шатыры опырылып құлады. Қарағандыда колледж жабылып, студенттер далада қалғандай. Көпсалалы гуманитарлық техникалық колледжінің жабылуына ата-аналар да наразы. Су өткізер орталық құбырда олқылық көп. Депутатская көшесінің тұрғындары құбыр бойында апатты жағдай жиі тіркелетіне қынжылып отыр. Қарағандыдан өсер жаңбыр салдарынан мектептегі спорт залдың шатыры опырылып түсті. Оқыс оқиға кезінде ешкім зардап шекпеді. Енді мұнда ведомствоаралық комиссия тергеу жұмыстарын жүргізбек. Толығырақ келесі бейнематериалда. ЖБИ ауданындағы нөмірі 50-ші мектеп спортзалының бүгінгі көрінісі осындай. Қоршалған аумаққа кіру мүмкін емес. Төбесі опырылып, енді аспан анық көрініп тұр. Нақтылап өтсек, 8-ші шілде күні кешкі 9-дан аса орта мектептің шатыры ортасына түскен. Спортзалдың ішінде тақталар мен бағандар құлауы орын алды. Құлаудың күшті болғаны соншалық, көрші үйлердегі адамдар да болған жағдайды бірден сезген. Была только охрана. Оқиға болған кезде мектепте тек күзетші ғана болды. Ол дереу бізге төтенше жағдай орын алғанын айтып хабарласты. Мектеп директорымен бірге келіп, спорт залдың ішін көріп, жағамызды ұстадық. Осы уақытқа дейін бұл жерде жұмысшылар жұмсақ шатырды жөндеу жұмыстарымен айналысқан. Олар өз жұмыстарын аяқтап, мектеп аумағынан кете бергенде шатыр опырылып түскен. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Марина Фальковская басшылықтың бұйрығымен спортзалға кіру есігін мөрлеп жабуға мәжбүр болған. Оның айтуынша шатырдан су ағып, оқу ордасында жөндеу жұмыстары қажет болған. 60 жылдық тарихы бар мектепте бұлай болуын ешкім күтпеген. Үш қабатты мектептің спортзалы негізгі ғимаратпен біріктірілген бір деңгейлі қосымша ретінде салынған. Жұмсақ шатырды жөндеуге мердігерлер тендер арқылы анықталып жұмыс жүргізіпті. Люди, которые у нас выиграли по Мердігер ұйым мемлекеттік сатып алу бойынша тендерді ұтып алып, жұмыстармен айналысты. Олар қазірдің өзінде жұмыстарды аяқтап қалған болатын. Артынша осы жағдай орын алды. Қалалық білім бөлімінің басшысы төтенше жағдайдан кейін бірден қала әкімімен бірге жергілікті жерге келгенін айтады. Онда білім басқармасының басшылары мен төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері болды. Таңертең олар облыс әкімімен кездесіп, өңір басшысы тексеру жұмыстарын жүргізу үшін ведомство аралық комиссия құруды тапсырды. Комиссия бұл жайттың нақты себептерін анықтамақ. Мердігер ұйым акт залының үстіндегі жабынды алып, бетонмен 5 сантиметрлік түзетіп қойып шықты. Ал спорт залдың үстіндегі жабынды тек алып, енді бетонмен жабын жабу үшін қажетті материалдарын спорт залдың үстіне көтеріп, ертеңінде бастаймыз деп кетіп қалғанда, кешкі 9 жарымда спорт залдың төбесіндегі ортаңғы балка құлап, спорт залдың төбесі ортасына түскен. Қазіргі кезде техникалық сынама жүріп жатыр. Техникалық сынаманың қорытындысы айтады, не себепті бұл төбенің құлағанын. Техникалық сынаманың қорытындысы шыққанша біз ешқандай комментарий айта алмаймыз, не үшін болғанын. Қазір білім бөлімінде шатырды күрделі жөндеуге сметалық құжаттар дайындалуда. 1-ші қыркүйекке дейін оны қалпына келтіруі екіталай. Оқу жылы басталғаннан кейін бұл мектепте оқыту ісінің қалай болары уақыт еншісінде. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қарағандыда колледж жабылып, студенттер далада қалғандай. Көпсалалы гуманитарлық техникалық колледжінің жабылуына ата-аналарда наразылық танытуда. Колледждің іскерлігін тоқтатуы жайындағы шешім маусым айының соңында қабылданғанымен студенттер мен талапкерлерге бұл туралы хабардар етпеген. Ендігіде осындай колледжде оқитын студенттер жайы не болмақ? Толығырақ келесі сюжетте. Они знали уже. Колледжді жабу бойынша сот шешімі 30-шы маусымда шығып қойған. Оқу орны басшылығы бізге ештеңеде айтпады. Баламыз осында грант бойынша білім алады. Таңдаған архитектура мамандығы да қызықты. Енді не болатынын білмейміз. Гүлнар Егенбердинова отбасымен бірге көп салалы гуманитарлық техникалық колледждің жабылуына байланысты жаңалықты естіп қатты таңғалған. Оның қызы грантта 1-ші курста аяқтап, 2-ші курсқа баруға дайындық жасап жүрген. Алайда жақында әлеуметтік желілерден олардың оқу орны өз қызметін тоқтататынын білген. Бұл жаңалық бірден бірнеше отбасы үшін қиынға соқты. Балаларымыздың болашағын ойлап қатты уайымға салындық. Оқу жылының басталуына 1,5 ай қалды. Орын алған күрделі жағдай көптеген отбасылардың жоспарын тасталқан етті. Айгүл Агитованың қызы бұл білім мекемесіне өткен жылы интерьер дизайны мамандығы бойынша оқуға түскен. Бірақ енді оқу орнын қайтадан ауыстыруға тура келетін секілді. Қызым 9-шы класстан кейін осында, осы колледжді таңдап, дизайн интерьерге түсті.
сол брайда өтті вақт. Звандап айтады осылай документті алыңыз дейді. Бізде лицензия бітті дейді. Сол енді документ алып кеттік. Қазір басқа колледж іздейміз. Павлодарда может. Өйткен мұнда ондай дизайн интерьер ондай көп емес. Мұнда бағасы да жақсы болды. Түгелі колледж та жақсы. Қызын таңдап осы колледж таңдап алып. Енді білмеймін, арқалай көреміз не болатын. Қарағанды облысының білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаменті мамандарының айтуынша, колледж сот шешімі бойынша ағымдағы жылдың 30-шы маусымында лицензиясынан айырылған. Жекеменшік мекеме көп салалы гуманитарлық техникалық колледжінде тексеріс жүргізілді. Сол тексерістің материалдары сотқа жіберілді. Қарағанды қаласының мамандандырылған ауданаралық сотының әкімшілік бұзушылық бойынша 25 майдағы қаулысы және облыстық апелляциялық коллегияның 30 маусымдағы қаулысы бойынша колледж лицензиясынан айырылды. Білім беру лицензиясынан айырылды. Соңғы 3 жылда білім және ғылым министрлігі елімізде сапасыз білім беретін оқу орындарын анықтап бағалауда. Осы уақыт ішінде Қазақстанда 20-ға жуық жоғары оқу орны мен одан да көп колледждер жабылды. Мамандарды даярлау сапасының төмендігін көрсеткен оқу орындарынан лицензиялар қайтарып алынады. Мұнда ең бастысы білім берудің мемлекеттік стандарттарын сақтау, біліктілік талаптарына сай болу, нормативті қағидаттарды ұстану болып табылады. Күмәнді мекемелерге алдымен бірнеше ескертулер жолданып, кемшілікті жоюға уақыт беріледі. Егер кемшіліктер жойылмаса, лицензияны қайтарып алу мәселесі туындайды. Ұйғарым жасалып сотқа жіберіледі. Дәл осындай жағдай Қарағанды көпсалалы гуманитарлық техникалық колледжімен орын алды. Қазіргі уақытта Қарағанды облысының білім басқармасымен бірігіп, оқушыларды мамандықтары бойынша колледждерге орналастыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қарағанды облысының білім басқармасы берген гранттар бойынша колледждерге орналастырылады студенттер. Колледжде білім алатын 800 студент енді басқа оқу орнын іздеулеріне тура келеді. Егер студент тегін оқыса, грант сақталады. Колледж олқылықты жойып, өз қызметін сапалы түрде қайта жандандырып, лицензия алуға мүмкіндігі бар. Бірақ ата-аналарға жеке меншік колледж өз қызметін бір жола тоқтатады деп айтылған. Одни двери закрылись, другие открылись. Может быть, к лучшему все. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Нөсер жауынан кейін 80-ге жуық тауық қырылған Осакаров ауданының Сенокосная ауылында жексенбілік су тасқынынан кейінгі шығындар есептелді. Аудан әкімі ауылда төтенше жағдай режимін жариялады. 45, что у нас творится, смотрите. Тонем. Еске салайық, жексенбіде жарты сағат ішінде жамбыр суы бау бақшаларды жойқын етіп, ауылдағы ағайынның тауықтары қырылды. 10 шақты үйдің ауласына су кірген, 11 үйдің тұрғындары судың пәтер ішіне кіргені туралы арыз жолдаған. Су деңгейі 20 сантиметрге дейін көтерілген. Ағын су ауылда 12 көкөніс бақшасындағы өнімді де шайып кеткен. Вот картошка, огород наш. Вот курей бройлерский было 27, они все утонули, сдохли. Вот, это вчерашний потоп. Вот затопило дома, дома вода. Везде вдали. Везде вода. Синоптиктер жамбыр деңгейін айта алмайды. Ауылдың жанында метеостанция жоқ, шамамен 10-15 миллиметр. Ауылдың дренаж жүйесі жұмыс істемеген сынайла. Ауданда арнайы комиссия құрылды, ол зардап шеккен үйлерді аралап шықты. Синокосныда съезд жарияланды, комиссия құрылды, комиссия мүшелері қазір бүкіл үйлерді аралып жүр. Біз оценка бой оценка жасау үшін қарантан әдей лицензированный мекемені шақырдық. Олар қазір келді, олар жұмыскерлер бүкіл үйлерді аралып, қазір оценка жасаватыр. Үкіметтің төтенше жағдайлар салдарынан келтірілген залалды өтеу ережесі туралы қаулысына сәйкес, зардап шеккендерге ең төменгі қажеттілік қана өтеледі дейді әкім орынбасары. Яғни комиссия бағалағаннан кейін тұрғындарға тек тауық шығынын, тұрмыстық техника мен жиһаз бүлінсе, ол ішінде келген шығынды өтеу талабы бар. Алайда нөсер су шайып, ағып кеткен бау-бақша өнімдері үшін өтемақы қарастырылмаған. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.
Су өткізгішке қатысты келенсіздік депутатская көшесінің тұрғындары ауыз судан тарығып отырмыз деп мәселе көтеруде. Оларға қатысты көше бойындағы орталық су құбырында апатты жағдай жиі орын алып жұртшылықты әбден мезі еткен. Қызмет ұсынушының жұмысына наразы көпшіліктің басынасы турасында тілші әңгімесінде. Да, дома воды нету, зато тут ручей хороший, можно мыться, вода чисто идет, водоканалы все равны. 6 шілдеде депутат көшесіндегі жүри аумағында су өткізгіш ақаулануынан маңайға суы жайлып, тұрғындар су бөгеттеп әлек болған. Құбыр бойындағы апат көрші тұрған көшелердің жұртшылығын да әбігерге салған. Адамдар әлі күнге дейін болған оқиғаның салдарын тартуда. Олардың сөзінше, бұл мекенжайға апатты құтқару қызметінің келуінің өзі біршама уақыт алған. Апатты құтқару қызметіне сан рет қоңырау шалдық. Олар бізге біраз уақытқа дейін келмеді. Әкімдіктегілер де біздің мәселемізге бейжай қарап отыр. Біздің көшемізде болған жағдайға ешкім жауап бергісі келмейді. Аталған көше тұрғындары апатты құтқару қызметінің телефон нөмірін жатқа біледі. Су монополисті мен әкімдікке жайылған суды тоқтату мен оның залалын жою үшін жүздеген қоңыраулар шалынды. Амалдары таусылған тұрғындар не істерлерін білмей, осындай қадамға барған. И вот их притащили уже. Авариялық құтқару қызметін өзіміз деп тауып, осы жерге алып келуге мәжбір болдық. Олар жұмыс уақытының аяқталғанын айтып кеткісі келді. Ал біз болсақ, олардың апатты жою жұмыстарын жасауын сұрадық. Апатты жойғаннан кейін коммуналдық бригада өкілдері сол аумақты тазалау жұмыстарын жүргізбей, саз үйінділерін қалдырып кеткен. Олар асығыс күйде шұңқырды көміп кетіп отырған. Тұрғындар мәселе шешілді деп көңіл жайландырғанда, жақында тағы да осы маңда құбыр жарылып аулаларды су басқан. Тек бұл жолы бір көше тұрғындары үшін су мүлдем өшірілді. Бау-бақшасы бар жұртшылық сусыз тіптен титықтап қалды. Ал бүгін бұл аумаққа су тасу көлігі жіберілді. Вот водовозку прислали. Кеше ғана Қарағанды су диспетчерлік қызметімен сөйлесіп, көмек беруін сұраған болатынбыз. Бүгін аулаларымызға су тасу көлігі келіп, қуанып қалдық. Төрт көше жалпы қарасы 100-ден астам отбасы зардап шегіп отырған аумаққа құбырды жөндеу үшін жұмысшыларды қанша уақыт күтуге тура келеді. Апатты толық қашан жоймақ? Қарағанды су компаниясы бүгін жұмысқа кірісуге уәде берді. Депутатская көшесі номер 14-20 үйлердің маңында кеше 11 шілде күні су құбырында апат орын алды. Тұтынушылар бізге хабарласып, апаттық учаскелерге хабарласып, бірнеше сұранымдар түскеннен кейін үйлерді су басып кетуінің алдын алу мақсатында біз су құбырындағы апат орын алған жерден суды жаптық. Тұтынушыларға арнайы автокөлікпен ауыз су жеткізілуде. Және де бүгін бригадалардың барлығы Бадин көшесіндегі күрделі апатты жою жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сол жұмыстар аяқталғаннан кейін Депутатская көшесіндегі апатты жоятын болады. Арман Қызбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Мемлекет басшысы интернетпен байланысты сапалы ұсынуға қатысты шаралар нақтыланған заңнамадағы түзетулерге қол қойды. Қазақстанның цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінде әкімшілік бұзушылықтар туралы заңға енгізілген өзгерістерді түсіндірді. Президенттің тапсырмасын іске асыру үшін тұтынушыларға байланыс қызметін техникалық нормаларға және сапа көрсеткіштеріне сәйкес келмейтін сапасыз деңгейде ұсынған операторлардың жауапкершілігін күшейтуге бағытталған шаралар әзірленді. Енді бұзушылықтар анықталған жағдайда байланыс операторларына 100 мың айлық есептік көрсеткіш орнына 1 мың айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Бір жыл ішінде осындай бұзушылыққа тағы да жол берсе, айыппұл сомасы 200-ден 1500 есептік көрсеткішке дейін артады, деп хабарлады министрлік өкілі. Ғаламтор қызметін ұсыну бағытындағы талдау жұмысы көрсеткендей, Қазақстанда байланыс сапасының нашарлығын айтып шағымданғандар қатары 10 есеге өскен. Қазақстандықтар байланыс немесе интернет сапасының нашарлығына орай оператор қызметін тексерту үшін электрондық үкімет порталы е-өтініш өтініштер беру жүйесі арқылы немесе қағаз түрінде телекоммуникациялар комитетіне, сондай-ақ байланыс министрлігінің аумақтық инспекциясының мекенжайына ресми өтініш жолдау болады. Өтінішті алғаннан кейін прокуратура органдарында тексеруді тағайындау туралы акт тіркеледі. Министрлік өкілі тексеріс барысында ұсынылған байланыс қызметінің қаншалықты сапалы көрсетілгені тексеріліп қарастырылады деп нақтылады.
Қарағандыда қойын қолтық ұрыстан ашық турнир өтті. Жарыста облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қарым қабілеттерімен сынға түсті. Қарағанды облысының құқық қорғау органдары мен күш құрылымдары қоян-қолтық ұрыстан күш сынасты. Спорттық шара Қазақстан полициясының 30 жылдығына арналған. Турнирге Қарағанды облысы полиция департаментінің қызметкерлерінен бөлек облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасының, сондай-ақ облыстық төтенше жағдайлар департаментінің, Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі, Қарағанды академиясының өкілдері де қатысуға ниет білдірді. Барлығы 74 спортшыдан 14 команда құрылған. Біріншіліктің қорытындысы бойынша жеңімпаздар медальдармен, грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар жеке номинациялар бойынша да үздіктер анықталды. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар реті осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.